Соңғы дәрісімізде Алла елшісі саллаллаху алейхи уассаламның жасы 35-ке жетіп, жер бетіндегі ең қасиетті үй деп есептелген Мекке жеріндегі Қағбаның қайтадан жөнделіп, қайтадан жаңаруына қатысып, сол жерде пайғамбарымыз тұшымды шешім шығарып, бүкіл Құрайыштардың көңілін қалдырмайтындай етіп, оларды көңілдері керісінше жайбарақат табатындай етіп, жақсы шешімін шығарып берген болатын. Бүгінгі оқитын тақырыбымыз маишатуху алейхиссалату вассалам қаблал би'са. Алла елшісінің саллаллаху алейхи уассаламның пайғамбарлыққа дейінгі өмір сүруі қалай болды? Осыған қысқаша Мұхаммад әл-Худари біздерге тоқталып өтетін болады. Кітап былай деп басылады: пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам әкесінен айтарлықта ешқандай мирас қалған жоқ. Бірақ деректерді айтады, Алла елшісінен, әкесінен пайғамбарымызға саллаллаху алейхи уассаламға бір қылыш мирас болып қалған дейді. Оның есімі Мәъсур деп аталатын әкесінен бір қылыш мирас ретінде қалған. Және біз өткен дәрістерімізде оқып өткеніміздей, атасынан, әкесінен мирас болып қалған қызметкер әйел бар еді. Есімі Умму Айман деп аталатын. Міне осы заттар, осы нәрселер әкесінен мирас ретінде қалдырылған. Одан басқа бір дүние, үй, ешқандай бір дүниелік нәрсе пайғамбарымызға әкесінен мирас қалмаған. Керісінше, Алланың елшісі саллаллаху алейхи уассалам сіздер білетіндей жетім халінде дүниеге келді. Сондай-ақ Алланың елшісінің тұрмысы да қатты бай емес, керісінше аилан деген мағынасы кедей. Енді кедей деп пайғамбарға айту бір әдепсіз болып табылады, жалпы ғұламалардың айтуынша. Бірақ енді түсіну үшін біздердің сөздік қорымыздағы бар сөзді қолдану барысында Алла елшісінің тұрмысы орта деңгейде болды деп айтсақ дұрысырақ болады. Және жетім халінде анасынан жарық дүниеге келді. Және де Алла елшісі Халима анамызбен Абу Кәпша сүт әкесінің үйінде Саадия руында ер жетті. Жасы 6 жасқа дейін. Міне сол жерде пайғамбарымыз сол әулетке келгенге дейін сол уақыттарда, сол жерлерде қуаңшылық қатты белең алып тұрған уақыт еді. Шөп шықпай, жаңбыр жаумай қиналып тұрған жерде сол Саадия әулетіне, Халима анамыздың үйіне Алланың елшісі келген күннен бастап Халима анамыздың үйіне берекет кірді. Сол күннен бастап Халима анамыздың ешкісі сүтпен келіп, керісінше сол жердегі бүкіл қауым Халиманың малы қай жерге жайылса, сендер де сол жерге барып малдарын жайыңдар деп балаларына айтатын болды. Неге? Өйткені өте кедей отбасы әп-сәтте пайғамбарымызды құшағына алған күннен бастап керісінше байлыққа, берекетке, жақсылыққа бір толы, бұрын соңды көрмеген бір берекеттерге олар тап болды. Кім үшін, кімнің себебімен болып отыр? Бұл пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның себебімен болып отырды. Сондай-ақ Алла елшісі саллаллаху алейхи уассалам одан үлкен бір ер жеткен шағында Меккеде жүрген кезінде де сол Мекке халқының қойларын белгілі бір ақшаға жайып күн көретін еді. Жаңағы 6 жаста қайтадан Әмина анамызға келді. Одан кейін Абдул Мутталиб атасының қамқорлығында болды 8 жасқа дейін. Одан кейін 12 жасқа толған шақта көкесі Абу Талибтің қамқорлығында болды. Міне осы уақыттардың аралығында Алла елшісі Меккедегі кісілердің қойын жайып, сол жайғандығы үшін өзінің қызмет ақысын алып, осылай Алла елшісі өмір сүрді. Бұл оқиға қой жайғандығы жайында имам Бұхаридің
риуаятында, сахи кітаптарында келтірген екен. Және біз көреміз тарихта Алла елшісі саллаллаху алейхи уассаламнан өзге одан бұрын өмір сүріп кеткен бүкіл пайғамбарлардың барлығы бұл дүниелік тіршіліктен, бұл дүниенің әуре ететін, бұл дүниедегі Алладан алыстатып қоятын дүниелік істерден бос болған. Бүкіл пайғамбарлар. Өйткені олардың бойында сол қасиеттің табылуы міндетті еді. Ал егер де пайғамбарлар өзінің негізгі жұмысын тастап дүниелік тіршілікке кіретін болса, ол негізгі миссия жұмысын атқаруда кейбір кемшіліктер пайда болатын еді. Мұны осыны болмас үшін Алла Тағала бүкіл пайғамбарларды бұл дүниелік істерден бойын аулақ ұстап, керісінше Алла Тағаланың берген үкімдерін халыққа жаюмен олар көбірек жұмыс атқарды. Неге? Өйткені егер де пайғамбарлардың барлығы дүние тіршілігімен айналысып кететін болса, олар мәңгі бақилық, бақытты, мәңгі бақилық, қуанышты олар ұмытып, бәлкім дүниелік іске кіріп кететін еді. Алла Тағала оларды ол істен сақтап, керісінше мәңгі бақилық, ақыреттік істермен оларды шұғылдандырып қойды. Сол үшін де біз көре алады екенбіз, бүкіл Алладан келген пайғамбарлардың барлығы, және бүкіл пайғамбарлар Алладан келген шариғатты халқына жаюмен болды, және олардың барлығы зухудтықты ұстанды, яғни дүниені тастап құлшылық жолын таңдады. Және де бұл дүниенің арзан нәрселерінен алшақтатылды. Бұрынғы өткен пайғамбарлардың өмір тарихын оқып отыратын болсақ, мысал үшін Иса пайғамбардың өзі бұл дүниедегі ең адамдардың ішінде дүниеден бас тартқан зухуд адам болып есептелген екен. Басқа кітаптарда, риуаяттарда ұстаздарымыз айтады, Иса пайғамбардың ешқандай дүниесі болмаған дейді. Неге? Өйткені Иса пайғамбар бір жерде тұрақтамаған, әр жерде жүрген кезде оның үйі де болмаған, мал дүниесі ешқандай артында бірде-бір не қылмаған, мирас қалмаған. Өйткені Иса пайғамбар өмірін дауа, Аллаға адамдарды шақырумен болды. Тура сол секілді Муса алейхиссалам, Ибрахим алейхиссалам сынды пайғамбарлар да өмірлерін дүниелік іспен айналысумен емес, керісінше Алланың жалғыздығына, Алланың бірлігіне халықты шақыртумен айналысты. Екіншіден, егер пайғамбарлардың бәрі дүние тіршілігімен айналысып бай болатын болса, онда халық оны жаңағыдай бұл пайғамбар емес, бұл бай адам, бұл сол байлығы арқылы пайғамбарлыққа жетті деп, оның пайғамбарлығына бір кері сөз айтушы еді. Алла Тағала ол сөзден сақтап, пайғамбарлардың барлығын орта деңгейлі отбасыдан шығарып отырды. Және біздің ақидамыз бойынша пайғамбарлар бай болған. Пайғамбарлар бай болған кім арқылы? Пайғамбарлар бай болды, Алламен бай болды. Ал біздің байлығымыз дүниемен есептеледі. Пайғамбарлардан басқа адамдардың байлығы немен өлшенеді? Дүниемен, қолдағы мәта, бір бұйыммен өлшенеді. Ал пайғамбарлардың байлығы, олардың байлығы немен өлшенеді? Алла субханаху ва тағаламен өлшенеді. Неге? Өйткені олар үздіксіз Алламен байланысып отыр. Біздердің қолымыздағы дүниені Алла субханаху ва тағала жаратып отыр. Ал пайғамбарлар Алланың жаратқан дүниесімен емес, бәлкім Алланың өзімен тікелей шығып байлыққа кенелген. Уахи арқылы, тілдесу арқылы. Бұл байлықтың ең жоғарғы сатысы деп айтады. Және біздің пайғамбарымызға қатысты айта кететін нәрсе, Алла елшісі біз кедей болған деп айтып жатырмыз. Алла Тағаланың елшісі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның кедей болуы ол тағдырында жазылмаған. Ол ихтияри, пайғамбарымыз сол жолды өзі таңдаған. Алла субханаху ва тағала біздің пайғамбарымыз өте бай қылған. Бірақ таңдау пайғамбарда қайсысы болып тұр? Таңдау
кедейлік болып тұр. Неге? Өзінен кейінгі үмбетке үлгі болу үшін. Өзінен кейінгі келетін қауымға бұлжытпас, ешқандай қателік табылмайтындай үлгі болу үшін Алланың елшісі саллаллаху алейхи вассаламның таңдау жолы не болды? Осы кедейлік жолы болды. Алайда тағдырында пайғамбарымыздың кедейлік не істемеген екен? Жазылмаған. Бәлкім бай болу жазылған. Сол секілді бүкіл пайғамбарлар кішкентайларынан бай, үлде мен бүлдеге оранып, дүниенің үстінде көміліп жатқан адамдар болмаған, кішкентайларынан. Керісінше барлығы бір тепе-теңдікте орта деңгейлі хикметтен қатты алыстамайтын, даналықпен жүретін орта деңгейлі болды. Алла субханаху ва тағала оларды өз кеңшілігімен байытып, өзінің қауымына үлгі ету үшін оларды орта деңгейлікті оларға таңдап берді. Және де бүкіл пайғамбарлар бұл дүниедегі адамдардың бойында болатын кемшілік сипаттардан да ада. Яғни сіз бен біз көшеде жүрген кезде қарқылдап күлу деген секілді, мысалы үшін орнымыздан тұрып су ішуіміз секілді, немесе адамның бойындағы кейбір бір кемшілікке алып баратын, сырттан қарағанда жағымсыз болып есептелетін сипаттардан пайғамбарлардың барлығы ада. Көшеде айқайлап жүру, базарларда көп уақытты өткізу, Алланы ұмытып көбірек дүние тіршілігімен айналысып кету сынды кейбір кемшілік адамның сыртынан қарағанда жағымсыз деп есептелетін іс-әрекеттің барлығынан пайғамбарлар ада болған екен. Сол секілді бүкіл пайғамбарлар қой бағумен айналысқан екен. Қой бағумен айналысқан. Бұның сыры бар екен. Не үшін пайғамбарлардың барлығы қой жаюмен айналысқан дейтін болса, өйткені Алла елшісі саллаллаху алейхи вассаламда Бұхарида риуаят етілген хадисте өзінің қой баққандығын біздерге жеткізген. Неге? Өйткені адам қой бағатын болса, сол қойдың бойындағы қасиет үнемі қасында жүре берген екен, ол жұғады екен. Қарап отырсақ, қой бүкіл жануардың ішіндегі ең әлсізі және жуасы. Жылқыға, түйеге, сиырға қарағанда. Адафул бахаим, ол хайуанаттардың ең адаф, әлсізі. Ұстау оңай деген секілді. Және қойды баққан адамның жүрегіне бір кіші пейілділік орнатылады екен. Және бір жұмсақтылық қойдың бойында болғаннан кейін адамға сол үнемі қасында жүргеннен кейін ойлануға, пікір қылуға өте бір қолайлы, жақсы екен. Міне пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның да кішкентайынан қойды бағуының астындағы сыр пайғамбарымыздың бойында сол кішіпейілділік, жұмсақтылық, өзгелерді кешіре білу деген қасиет қонған. Және сол қойдың бойындағы кейбір жақсы мейірімділік секілді кішіпейілділік сынды қасиеттерді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам өзінің жіберген қауымына, үмбетіне соны қолдана білді. Неге? Өйткені сіздер білесіздер, пайғамбарымызға пайғамбарлық міндеттелгеннен бастап ол не істеді? Тек Мекке дәуірінде қиыншылықта болды. Құрайыштар тарапынан көптеген қысымшылықтар болды. Сол кезде пайғамбарымыз оларға тұрып қарсы не істеген жоқ, қылыш көтеріп соғысқан жоқ. Бәлкім пайғамбарымыз оларды кешіре білді, мейірімділік қыла білді, кішірейді. Ол қайдан келген еді? Әу бәсі кішкентайынан қой жайып бойына осындай бір қасиет пайғамбарымызда бар еді. Қазақ халқында да бар ғой жаңағыдай семіздікті қой көтереді деген секілді бір қойға да қатысты қазақ халқында бір жақсы не қалған, бір мақалдар, мәтелдер қалған. Неге? Өйткені қойдың бойында бір сондай бір жұмсақтылықтың бар екендігін бүкіл халық мойындаған екен. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам кішкентай кезінен ер жетіп жігіттік жасына келген шақта саудамен айналысты. Біз білдік, ең әуелі 12 жасында көкесі Абу Талибпен Шамға шықты. Ол бірақ
толық соңына жетпей қалды. Одан кейін жасы 25-ке келген шағында Меккедегі үлкен шарапатты, орны жоғары Хадижа бинті Хуайлид анамыздың керуенін Шамға аман-есен алып барып, үлкен олжамен оралып келді. Одан кейін де пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам Хадиша анамызға үйленгеннен кейін де сол Хадиша анамыздың да байлығын пайғамбарымыз несеп отырған, жүргізіп отырған, өзі де сондай-ақ Саиб ибн Әби Саиб деген ер кісімен бірге серіктесе отырып, Мекке қаласында саудамен айналысқан екен. Хадижа анамызбен үйленгеннен кейін де пайғамбарымыздың байлығы одан ары қарай арта түсті. Алла субханаху ва тағала пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламға көптеген осындай нығметтерді беріп отырды. Сол нығметтерді Алла тағала пайғамбарымызға есіне түсіріп, Духа сүресінде былай дейді: Аузу биллахи минаш шайтанир ражим. Алам яжидика ятиман фаава. Ей Мұхаммед саллаллаху алейхи вассалам, біз сені жетім халіңде таптық, фаава, және өзіміз қамқорлығымызға алдық. Кім айтып отыр? Алла субханаху ва тағала. Қамқорлығына алдық деген сөз, қамқоршының ең қамқоршысы кім? Алла субханаху ва тағала. Аяттың жалғасында ваджадака даллан фахада, және сен арқылы адасып жатқандарды тура жолға салдық. Осылай тәпсірлеу дұрыс дейді. Ваджадака аилан фағна, сен кедей едің, біз сені байыттық. Осыған қараңыз, біз сені байыттық. Демек, пайғамбарымыз жер бетіндегі ең бай адам. Неге? Өйткені оның байлығы Алла субханаху ва тағаламен өлшеніп отыр. Алла арқылы пайғамбарымыз бай. Көрдіңіз ба? Бұл байлық ең ұлы, ешкімнің байлығымен тең келмейтін байлыққа біздің пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам иелік еткен екен. Ары қарай имам Әл-Худари былай дейді: жаңағы қамқорлыққа алу, бай болу, бұл пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи вассаламның пайғамбарлыққа дейінгі жағдайы. Пайғамбарлық келмей тұрып та Алланың қамқорлығында болды, және Алла арқылы бай болды. Алайда пайғамбарлық жүк келгеннен кейін барып, Алла елшісі саллаллаху алейхи вассалам өзгелерді тура жолға салды. Оған дейін, пайғамбарлыққа дейін адамдарды туралыққа не істеген жоқ, насихаттап шақырған жоқ. Бәлкім 40 жастан кейін ғана барып адамдарға дағуат жасап, бір Аллаға шақырумен өзге адамдар пайғамбарымыздың себебі арқылы тура жолы тауып отыр. Оның көрінісі бүгін сізбен біз. Алла елшісінің хадисі арқылы, Алла елшісінің Құранды біздерге түсіндіріп кеткені арқылы біз бүгін осылай иманда, исламда, ихсанда отырмыз. Бір ғана аят, ол қиямет қайымға дейін неселіп отыр екен, амалы көрініс тауып отыр екен. Алла елшісі саллаллаху алейхи вассалам оған дейін Ибрахим атасының дінінде, яғни ханиф дін дейміз ғой жаңағыдай, ешқандай пұтқа табынбайтын, ешқандай зина жасамайтын, ешқандай шарап ішпейтін, ешқандай құлдыққа түспейтін, сондай бір таза фитраттағы Ибрахим атасының дінінде болып келген. Бұған қатысты Алла Тағала Шура сүресінде былай дейді: وَكَذَلِكَ أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ رُوحًا مِنْ أَمْرِنَا مَا كُنْتَ تَدْرِي مَا الْكِتَابُ وَلَا الْإِيمَانُ. Ей Мұхаммед саллаллаху алейхи вассалам, біз саған өз тарапымыздан рухты әмір еттік. Сен осы уақытқа дейін кітаптың, иманның не екендігін білмейтін едің. Біз саған иманды, кітаптың не екендігін түсіндіріп уахи еттік. وَلَكِنْ جَعَلْنَاهُ نُورًا. Алайда осы Құранды саған нұр етіп бердік. Не үшін? نَهْدِي بِهِ مَنْ نَشَاءُ مِنْ عِبَادِنَا. Құлдарымыздың ішінен өзіміз таңдағандарымызды сен арқылы тура жолға салу үшін. Құлдардың ішінен Алла таңдаған пенделерін тура жолға бағыштау үшін пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам арқылы иманды, Құранды не істеп отыр екен? Көрсетіп отыр. Міне осы бір кішкентай тақырыптың өзінен алатын болсақ, пайғамбарымыздың бүкіл өмірін кішкентай тақырыпқа
кезең-кезеңге бөліп түсіндірді. Қорытатын болсақ, Алла елшісі саллаллаху алейхи вассалам ешқашан төменгі дәрежеге түсіп, саудамен айналысып, өмір бақи сонымен айналысып, жаңағы өзінің бойындағы фитраттағы таза қасиетінен ешқашан алыстап кетпеген, кедей де болып кетпеген, Алла арқылы байылып отырған. Сиратуху фи қаумихи қабла ал-биъса. Пайғамбарлыққа дейінгі қауымының ішіндегі пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламның жағдайы. Алла елшісі саллаллаху алейхи уассалам ахсана қаумихи хулуқан, қауымның ішіндегі ең жаратылысы әдемісі еді. Хулуқ, мінезі, жаратылысы, пішіні ең әдемісі болған. Ва асдақухум хадисан, қауымның ішіндегі ең шыншыл сөйлейтіндігі пайғамбарымыз болған. Ең аманатшыл пайғамбарымыз болған. Бұл дүниенің жағымсыз, сүйкімсіз іс-әрекеттерінен пайғамбарымыз өте алыс болған. Және ер кісінің бойындағы төмен сатыға түсіп кететін іс-әрекеттерден пайғамбарымыз өте алшақ болған дейді. Яғни ол үнемі жаңа жоғарыда айтып өткеніміздей қақиясыз жүру, жамбастап тамақ жеу, ер кісінің бойына мысалы үшін көшеде жүріп сағыз шайнап, оны үрлеп, қарқылдап, күліп, сондай нәрселердің барлығынан пайғамбарымыз не болған? Өте ада болған. Тіпті Алла елшісі саллаллаху алейхи уассалам муруатан, яғни ең адамгершілігі өте жоғары адам болған. Адамгершілігі дегенде бұл жерде ғалымдарымыз кең тоқталып кетеді. Яғни адамның өзінің бойындағы айбатына сәйкес жүруі. Мысал келтіреді, мысал үшін бір кісі жасы 70-тегі ата, ақсақалды бар. Енді оның түріне қарасаңыз бір салмақтылықты, байсалдылықты, бір дұрыс сөз сөйлейтін адамды күтесіз. Бірақ ол ата қысқа шорты киіп, қысқа футболка киіп, мойнына трос тағып, көзіне очки тағып, үстіне татуировка салып, аузына темекісін салып, қолын көтеріп, бұлай жүрсе, жараса ма? Жараспайды. Тура сол секілді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам әрбір кезеңде ер кісінің бойынан табылатын кемшілік сипаттарда не болған екен? Ада болған. Кішкентайынан бастап. Біз оқыдық қой, Абдул Мутталибтің қолында өте кішкентай, 5 жас кезінде, 6 жас кезінде өзге балалар секілді секіріп, ойнап, жылап, аузына жағымсыз иіс шығып, көзі іріңдеп, шашы апай-топай болмаған. Кішкентай кезінің өзінде сондай болған болса, онда үлкейген шағында оның адамгершілігі одан да үлкен жоғарғы сатыға шықты дейді. Неге? Өйткені Алла Құран кәрімде иннака ла'ала хулуқин азим. Расында сен бүкіл көркем мінездің үстіндесің деген. Тіпті ғалымдар айтады, бүкіл жер бетіндегі әдемі адамгершілікке сай келетін көркем мінездерді жинасаңыз, пайғамбарымыздан мынау көркем мінез алады дейді. Пайғамбарымыз мынау көркем мінезден жоғары тұрады дейді. Қандай көркем мінез білесіз? Атын атаңыз. Барлығынан пайғамбарымыз жоғары тұрады. Бәлкім сол бүкіл біздің жинақтаған көркем мінездеріміз пайғамбарымыздан алып отыр. Ал енді кейбір адамның бойында қасиет болады, мінезді туа біткен мінезі болады. Кейде адамдар ортаға қарай, жүрісіне қарай, мамандығына қарай жақсы қасиеттерді жинай біледі. Алла елшісі ондай болмаған, туа бітті. Сондай таза адамгершілікті көркем мінезді болған. Біз ауыл жерде өстік, бұзық болып өсуіңіз мүмкін, мәдениеттен жырақ болуыңыз мүмкін. Бірақ уақыт сағатыңыз келіп қалаға оқуға түскен кезде, ортаңыздағы мәдениетті балдарды көрген кезде, сіз өзіңіздің адамгершілігіңіз төмен, мәдениетсіз екендігіңізді көріп, әлгі адамдардан не аласыз? Жақсы қасиетті аласыз. Солай ғой? Біз сондаймыз. Алла елшісі ондай емес. Алла елшісі дүниеге келмей тұрып, сондай мінезге ие болып қойған. Дүниеге келді, сол жақсы қасиеттермен ары қарай өмір сүріп кетті. Және пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам адамдармен араласатын кезде барлығын өзінің орнына лайықты құрмет тұтатын еді. Және қасындағы жүрген досына, серігіне өте жақсы қарым қатынас танытқан. Сапарға шықсын, жолда жүрсін, егер қасында бір
жолдасы, серігі болса, оған өте жақсы не болған? Жолдас, дос, серік болған. Оны көріп, біз тарихтан көре аламыз. Сахабалардың өмірбаянын оқысаңыз, Абу Бакр, Омар, Осман, Али, тіпті иман келтірген сахабалар болай тұрсын, дұшпандарының өзі пайғамбарымызбен сұхбаттасуға ғашық болған. Неге? Өйткені пайғамбардың бойында сондай қасиет бар болған. Ең кішіпейілдердің кішіпейілісі болған. Сөздердің ең дұрысын сөйлейтін болған. Сол үшінде қауымы оны Мұхаммадул Амин, ең шыншыл деген атақты берген. Алла субханаху ва тағала біздің пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бойына бүкіл мақталған ізгі сипаттардың бәрін жинақтаған. Фиалун садиду минал хилм, кішіпейілдіктен бар, сабырлығы бар, шүкірлігі бар, әділеттілігі бар, кішіпейілділігі бар, жұмсақтылығы бар, жомарттылығы бар, батырлығы бар. Ұятта пайғамбарымыздың бойына жинақталған. Бұның барлығы, бұдан да өзге айтылмаған қасиеттің бар пайғамбардың бойына неселіп тұр, бірі де қалмай жиналып тұр. Ал одан өзге адамдардың бойында бірі болса, бірі болмайды. 10 болса, 9 болмайды. 9 болса, біреу болмайды. Өйткені біз Алла елісінен бәрібір төмеге сатыдамыз. Ал енді Құранда жоғарыда оқығанымыздай үлгі өнеге алатын адам ол кім? Алла елшісі саллаллаху алейхи ва саллям. Бүкіл қасиетті бойына жинақтаған. Хатта шахида лаху бизалика аладду а'даихи ан-Надр ибн Харис мин бани Абдуддари хайсу яқул. Иман келтірген жанындағы серік болған сахабаларынан бөлік ең қатты дұшпаны болып есептелген Надр ибн Харистің өзі Алла елшісінің бойындағы қасиетті көріп куәлік берген. Бір күні Аллаға уақыт оқимыз, мына жерде қысқа беріп кеткен. Меккеде пайғамбарымыздың дағуаты, Аллаға шақыртуы жария түрде болған кезде меккелік құрайыштар бас қосып, Мұхаммедті өлтіреміз деп бас қосады. Сол жерде әрқайсысы жеке пікір айтады. Сол жерде шайтан да адам бейнесінде келіп, олардың сұхбатына қатысып, пайғамбарымыздың өлтіруіне пікір білдіреді. Солардың арасында пайғамбарымызға ең жаңағы дұшпан болған Надр ибн Харис деген кісі болады. Сол былай деп айтқан екен, қараңыздар. Қад кана Мұхаммад фикум ғуламан хадасан. Жігіттер, қараңдар. Мұхаммед пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам пайғамбарлық келгенге дейін сендердің араларында ең шыншыл бала болды ма дейді. Иә. Ва ардакум фикум ва асдақакум хадисан ва аъзамукум аманатан. Ол біздің арамызда ең шыншыл сөйлейтін, ең аманатқа берік адам сол болды ғой. Солай ма? Иә, солай. Және біздің арамыздағы болып жатқан кикілжіңдердің бүкілін біз разы болатындай шешіп берген кім еді? Сол Мұхаммед саллаллаху алейхи вассалам еді. Тіпті сендер Мұхаммед саллаллаху алейхи вассаламның мынау самайына ақ шаш түскенге дейін оны құрметтеп, оны сыйлайтын едіңдер ғой дейді. Яғни ақ шаш түсі деген сөз пайғамбарлық міндет жүктелгенге дейін, міне осы жиналғанға дейін біз Мұхаммедті жоғары қойдық қой. Проблемамызды сол арқылы шештік. Ол аманатшыл еді. Ол өте бір халықтың арасында жақсы қасиеттерге ие адам еді деп айтады. Сосын былай дейді. Жаакум бима жаакум култум. Енді сендер келіп, оны сиқыршы деп оны айыптап отырсыңдар. Валлахи, Алланың атымен ант етейін, ма хуа сахир. Ол сиқыршы емес. Оны сиқыршы деп айтпай қоя салыңдар. Өйткені осы уақытқа дейін ол өзінің кім екендігін дәлелдеп қойған адам. Оның бойынан ешқандай қателік таппайсыңдар дейді. Міне осы жерде бүкіл өзінің ең қас дұшпаны деп аталған Харис ибн Надр ибн Харистің өзі пайғамбарымыздың бойына не көріп тұр? Жақсы қасиетті көріп, бір жаман іліп алатын қасиетін таба алмай отыр екен. Сол секілді мына жерде қысқа мағлұматтар берген. Болашақта оны біз кеңірек оқимыз. Рим патшасы Геракл, соның алдына келеді ғой, бір топ сахаба пайғамбарымызға хатын алып келеді. Хижреттің 7-8 жылдар болады. Пайғамбарымыздың хатын Джафар ибн Аби Талиб пайғамбарымыздың хатын Гераклдың алдына несеп береді, оқып береді.
Сөйтіп ол қасындағы шабармандарына айтады, осы Римнен жақын жерден тауып келіңдер меккелік біреуді дейді. Барса Абу Суфиян сауда жасап жүр екен, оны құзырына алдырады. Сөйтіп Абу Суфияннан сұрайды, мыналар танисың ба? Иә, меккелік бауырларым ғой. Бұлар Мұхаммедтің артынан ілесіп келе жатыр. Мұхаммед біздің арамызда өте жақсы, танылған кісі. Бірақ бір қателігі бар. Ол не десе, ол біздің пұттарымызды жамандап, бір құдайға шақырып келе жатыр дейді. Қараңыз. Сосын Херақл сұрайды, Абу Суфияннан сұрайды, енді сендер Мұхаммедтің адамсыңдар? Сахабаларға айтады, сендер Мұхаммедтің адамсыңдар. Егер мен қазір сендерге Мұхаммедтің қадір қасиетін, бойындағы сипатын сұрасам, сендер оны өзіміздің адам деп жауып айтпай қоюлары мүмкін. Сол үшін мен Абу Суфиян шақырып отырмын дейді. Тағыны Абу Суфияннан сұрайды. Пайғамбарлық келгенге дейін өзін пайғамбармын деп айтып жатқан Мұхаммедтің бойында өтірік болған бет дейді. Сұрақ қандай? Сосын бірденен Абу Суфиян не дейді? Жоқ. Мұхаммедтің бойында өтірік бұлай тұрсын. Өтіріктің мағынада жоламаған ол кісі. Ол біздің арамызда керісінше әмин, шыншыл деген атқа ие болған дейді. Оның жауабын естіген Геракл былай дейді. Олай болса, өмірінде ешқашан өтірік адамдарға айтпаған кісі ешқашан Алланың атынан өтірік айтпайды. Ол шын пайғамбар деп Абу Суфиян шығарып салады. Қараңыз. Өмірде көрмеген Римнің патшасы, Яхуди дінін ұстанатын адамның өзі пайғамбарымыздың сыртынан естіп, оның шын пайғамбар екендігін естіп отыр екен, куәлік беріп отыр. Бұл Сахих Бухариде естеген, келтірілген анық дәлел. Және Алла Субханаху ва Тағала пайғамбарымызды саллаллаху алейхи ва саллямды кішкентайынан надандық қоғамының жамандығынан, бүкілінен сақтап қойған. Сондай-ақ сол қоғамдағы қатты белең алып кеткен қолдан жасалған пұттардан өте алшақ болған. Тіпті пұтқа деген жек көрушілік пайғамбарымыздың бойында табылған. Және де сол Меккедегі болып жатқан неше түрлі той, неше түрлі би, неше түрлі сондай адамның көңілін жаңағыдай көңілін көтертетін неше түрлі жаңағыдай музыка секілді нәрселерден де пайғамбарымыз өте алшақ болған. Соның бірі ретінде пайғамбарымыздың оқиға келеді. Алла елшісі саллаллаху алейхи вассалам былай дейді: мен кішкентай кезімде Алланың әмірімен пұтқа табынулықтан өте алшақ болдым. Сондай-ақ ән, шиыр, музыка секілді нәрселерден де мен алшақ болдым. Тіпті надандық дәуіріндегі көптеген бұдан да басқа жаманшылықтардан Алланың қалауымен менің бойым аулақ болды. Бір-екі жағдайда ғана мен көңілім қалап, сол нәрсеге барғым келді, бірақ Алла мені одан тосып сақтап қалды деген. Бұлай дейді: бір күні Меккенің айналасында қасындағы бауырларымен бірге қой жайып жүредік. Кенеттен Меккеде бір адам үйленіп, той жасап, меккеліктер көңіл көтеріп отыр еді. Мен сол көңіл көтеру тойына баруды қалап, қасындағы бауырыма, менің қойыма қарай тұр, мен қазір келемін деп кеттім. Ол жарайды деп менің қойларыма қарауды жауабын алып қалды. Мен сосын жоғары жақтан түсіп келе жатып, Меккеге кіре берісінде ең бірінші ауыл басталатын бірінші үйдің қабырғасына сүйеніп, әлгі әннің дыбысын тыңдап отырған сәтімде көзім ілініп ұйықтап кетіппін. Ертесіне күннің бетіме қатты ыстығы түскен себептен оянып кеттім дейді. Осы іс арқылы Алла мені әлгі той, тұмалақ, неше түрлі жаңағыдай музыка секілді нәрселерде мені аман алып қалды. Дәл солай екінші мәртеде осындай оқиға жүзеге асты. Ол кезде де Алла Тағала мені әлгі бос, пайдасыз нәрселерден мені сақтап қалды деген екен. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам сондай-ақ ешқашан пұттарға арнап сойылған құрбандықтың етін жемеген. Сіздер білесіздер, Қағба Құрайыштың қолында болды. Жыл сайын көрші елдің бәрі Меккеге қажылық жасауға келетін,
барлығы өздерімен бірге құрбандық малдарын алып келетін. Ол құрбандық малын кімге арнайтын еді? Пұттарға арнайтын еді. Алла елшісі саллаллаху алейхи вассалам өмірінде аузына пұтқа арнап шалынған құрбандықтың етін аузына алынбаған. Және өмірінде Алла елшісі саллаллаху алейхи вассалам арақ ішу, ішімдік ішу қатты белең алып тұрған қоғамда өмір сүрсе де аузына мүлдем ішімдікті алмаған. Керісінше пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам бойында өте көптеген Алла тарапынан келген жақсы қасиеттер болды. Ол қасиеттердің болуы Алла тағала болашақта үлкен бір уақидың келетіндігіне, үлкен пайғамбарлық міндетті жүктеу үшін пайғамбарымызды Алла тағала осылай 40 жыл бойы жаманшылықтардан сақтап отырған екен. Пайғамбарымыздың бұлай өте төменгі сатыға түсіп, ойын сауықтарға, надандық дәуіріндегі жағымсыз іс-әрекеттерге бойын аулақ ұстауының және бір астындағы жасырылып тұрған сырдың бірі пайғамбарымыз қудуа, өзінен кейін келетін үмметіне үлгі өнеге болу үшін. Егер де пайғамбарымыз өте төменгі сатыға түссе, біз айтатын едік: ол да істеді ғой, маған да істеуге болады. Сағызды шайнауға болады екен көшеде, демек шайнай беретін едім ғой. Көрдіңіз ба? Жамбастап отырып та тамақ ішуге болады екен ғой, Расулалла ішті ғой, мен де ішуге болады. Осылайша міне пайғамбарымыздың бойында сондай, егер де жағымсыз, сүйкімсіз бір әрекет болғанда еді, біз қазір соны не істейтін едік? Істеп отыратын едік. Ал онда пайғамбарымыз үлгі тұтатын адамның қатарында болмай қалатын еді. Бірақ Алла тағала бізге үлгі болу үшін оның бойын бүкіл жаман, төменгі сатыдағы жағымсыз іс-әрекеттерден бойын аулақ ұстады дейді. Пайғамбарымызға салауат сәлемдер болсын дейді. Ары қарай пайғамбарлыққа дейінгі Алладан келген нығметтер. Ауалу минхатин миналлахи ма хасал минал баракати аля али халимати аллазина кана мустардиан фихим. Ең әуелі Алла елшісі саллаллаху алейхи вассалам кішкентайында Халима анамыздың үйінде жүрген кезінде сол үйге пайғамбарымыз арқылы берекет кірді. Және оған дейін Халима анамыздың өмір сүрген қоғамы құрғақшылықта және төменгі кедейшілік өмірде сүрді. Алла елшісінің ол үйге келуіменен су келді және сол үйдің малы жайылған жерден шөп шықты және сол үйдің берекеті кіріп, дәулеті ары қарай арта түсті. Және имам Әл-Бусайри өзінің өлең шумақтарында пайғамбарымызға атаған мынандай бір өлеңдері бар екен. Алла тағала адамдардың ішінен бір адамды таңдады, сол адам арқылы өзгелерге бақыттылықты жеткізу үшін. Имам Бусайри 167 қатардан тұратын өлең шумақ жазып шыққан пайғамбарымызға арнап. Сол секілді міне Мәуліттің айында отырмыз. Ертең көп естисіздер. Burada пайғамбарымызға айтылған өлең шумақпен жазылған нелер бар жаңағы. Сира, пайғамбар өмір баяны, бірақ өлең шумақтармен жазылған өте көп еңбектер бар. Оның бәрі қайдан шығып отыр? Сол Расулуллаға деген ғалымдардың махаббатынан шығып отырған дүние. Және пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам жасы 4-ке келген кезде көкірегінің жарылуы. Сөйтіп пайғамбарымыздың көкірегіндегі жүрегін ашып бір қара дақты алып тастады және шайтанға деген пайғамбарымыздың рахымшылық үлесін алып тастады. Осылай түсінуіміз керек деп біз алғашқы сабақтарымызда айтқан болатынбыз. Бұл болған оқиғаның өзі үлкен бір мұғжиза. Ота десең отаға келмейді. Бұл мұғжиза. Ешқандай қансыз жүрегінің сыртта тұрса да пайғамбарымыз сол нәрсені көріп тұруы үлкен бір мұғжиза. Бұны ақидада ирхас деп айтады. Ол да мұғжизаның бір синонимі. Бірақ пайғамбарлыққа дейінгі болған нәрсе. Соның бірі жүректің жарылуы. Сонда ғалымдарымыз айтады, пайғамбарымыздың өмірі дейді, сіз бен біздің өміріміз секілді жүрекке байланбаған екен да.
егер біздің жүрегіміз егер тоқтап қалса, не істейміз біз? Бұл дүниеден қош айтсамыз. Бірақ Алла елшісінің жүрегі денесінен сыртта тұрса да, пайғамбарымыз не болған? Тірі болып тұрған. Сонда ғалымдар айтады, пайғамбарымыздың тірілігі, өмір сүруі басқа адамдар секілді ағза мүшелерге байланбаған. Бәлкім Алланың өзіне тікелей байланған деп айтады. Пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи уассалам «Валейса хаза минал ажиб». Бұл ғалым айтып жатыр, жүректің жуылуы және оның бүкіл болып жатқан оқиғаларын пайғамбарымыздың біліп отыруы Алла субханаху ва тағаланың құдіреттілігінен. Кім бұл нәрсені көз қарасының төмендігінен дұрыс емес деп есептесе, ол адамның әлі сол оқиғаға, пайғамбарға иман келтірмегеннің бір көрінісі дейді. Бұны фантазия десе, немесе бұл мүмкін емес қой, бұл қалайша деп әлі күнге дейін сенбей жатса, ол адамның төмендігінен және әлі пайғамбарымызға пайғамбарлығының күмәнінің жүрегінде бар болуында. Егер кім осындай оқиғаларға, жүрегінің жуылу секілді оқиғаларға әлі күмәнданып жүрген болса, кәлимасын және бір қайтарсын деген екен. Бұл Алланың несі? Құдіреттілігінен. Пайғамбарымыздың бойында үлкен болған мұғжизаның бірі бұлттың үстінен жүріп отыруы. Біз білеміз, пайғамбарымыз 2 мәрте Шамға кетті. Сол Шамға барып келу барысында Алла Тағала пайғамбарымыздың үстінен күн қатты түспес үшін бұлтты жүргізіп қойған. Сол бұлтты көрген кісілер пайғамбарымыздың астында келіп көлеңкеге тұрайық десек, әлгі бұлттың көлеңкесі пайғамбарымыздан өзге адамға түсіп тұрмаған. Сол бұлттың пайғамбарымыздың үстінде түсіп тұрғандығын алыстан көрген Хадиша анамыз да пайғамбарымызға махаббаты арта түскен. Бұл кісінің бойында бір жақсылықтың, болашақта бір үлкен бір істің бар екендігін кім білген? Хадиша анамыз білген. Сол үшін кітапта айтады, Хадиша анамыз пайғамбарлық келіп Хира үңгіріне барып ең алғаш Жебірейілді көрген кезде дереу ол нәрсеге құбылысқа таң қалмай иман келтіріп жіберген. Неге? Өйткені ол одан да үлкендеріне иман келтіріп тастағанда. Жебірейілді көрместен бұрын бұлттың жүруі, жаңағы Мәстура атты монахтың пайғамбарымыздың бойындағы пайғамбарлық белгілердің бәрін ол Хадиша анамыз естіген. Ал енді жаңағы Жебірейіл алейхиссалам ең алғаш Хира үңгірінде жолығып, Алақ сүресінің 5 аятын алып келген кезде Хадиша анамыз не істеді? Я Расулалла, сіз жетімге көмектесетін адамсыз. Қорықпаңыз бұл оқиғаға. Өйткені сіздің басыңызда бұған дейін де үлкен ұлы оқиғалар болған деп Хадиша анамыз дереу пайғамбарымыздың сол оқиғаларына қарап иманды келтіріп қойған екен. Сол үшін Хадиша анамыз ең әуелгі иман келтірушілердің бірі болып есептеледі дейді. Және де пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның бойында үлкен бір болған оқиғаның бірі, Алла елшісі саллаллаху алейхи вассалам пайғамбарлыққа дейін Мекке Мәдинаның көшесіндегі тау, тас, ағаштардың сәлемін естіп жүрген. Қараңыз, субханалла. Адам былай тұрсын, өзінің қас жауы былай тұрсын, тас, ағаштардың сәлемін естіп жүрген. Оны былай деп айтып береді. Бұл пайғамбарымыздың хадисі. Мен пайғамбарлыққа дейін тау-тастың сәлемін естіп жүретін едім. Пайғамбарлық міндет жүктелгеннен кейін олардың кім екендігін мен білдім. Ол тау мен тас екен деп айтқан. Енді оны мәтінде қарайтын болсақ, имам былай дейді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам пайғамбарлыққа дейін көшеде жүрген кезде «Ас-салату вассаламу алейка я Расулаллах» деген сөз естиді екен. «Ас-салату вассаламу алейка я Расулаллах». Біз бұны қашан айтамыз? Егер Мәдинаға барсақ, пайғамбарымыздың қабірінің алдына тұрсақ, біз осыны айтамыз. «Ас-салату вассаламу алейка я Расулаллах». Салауат, сәлем саған болсын, Алланың елшісі деген сөз біз айтамыз. Ал бұл сөзді пайғамбарымыз қашан естіген? Пайғамбарлыққа дейін көшеде жүрген естіген. وَكَانَ يَلْتَفِتُ عَنْ يَمِينِهِ وَشِمَالِهِ وَخَلْفِهِ. Сол сөз естіген кезде пайғамбарымыз оң жаққа, сол жаққа, артына, үстіне, жанына қараса, ешкімді көрмеген. وَقَدْ حَدَّثَ بِذَلْكَ عَنْ نَفْسِهِ. Ал бұны адам шығар деп оң жақ сол жағына қараса, жоқ. Сосын барып пайғамбарлық келгеннен кейін пайғамбарымыз олардың кім екендігін естігенін білген. Ол
тау тас. Сосын бар пайғамбарлық жүктелгеннен кейін сол тастардың қасынан үнемі өтетін болған. Не үшін? Оларға сәлем қайтарып отыру үшін. Бұрын сәлем қайтармай жүрді ғой, ал енді оларға сәлем қайтарып отырған. Сонда бұл пайғамбарымыздың жарық дүниеде жүруі, Құранда айтып өткендей, бүкіл әлемге жіберіліп отыр. Бүкіл әлемде сіз не көріп отырсыз? Соның барлығы пайғамбарымызға үмбет ретінде келтірілген екен. وَلَيْسَ فِي ذَلِكَ كَبِيرُ الْإِشْكَالِ. Бұл үлкен бір түсінбей қалатындай бір проблемный мәселе емес. Өйткені Алла Тағала бүкіл пайғамбарларына, Мұхаммед пайғамбарға дейін де осындай тау тас секілді нәрселерді бағындырып отырған. Мұса алейхиссаламның несі болды? Таяғы болды. Жаны жоқ қой, таяқ. Сындырылған, кептірілген ағаш. Бірақ залым Фирғауынға барған кезде, таста деген кезде не болып кетті? Жылан айналып кетті. Мұғжиза ма? Мұғжиза. Ал енді Мұса алейхиссаламның таяғының жыланға айналып кеткені секілді, пайғамбарымыздың да көшеде жүріп тау тастың сәлемін естігендігінің екеуінің деңгейі бірдей деп айтады да. Осыған қысқаша тоқталып кетсек, мына жерде айтады сонда. Мұса алейхиссалам залым Фирғауынға барды. Ол кезде сиқырлық қатты дамып тұрды. Сол кезде бүкіл мықты деген сиқыршыларды Фирғауын жинады. Олар барлығы көрсетті. Ең соңында Мұса алейхиссалам қолындағы ағашты тастаған кезде ол су жыланға айналып, әлгілердің жыландарын бәрін біртіндеп жұтты. Таң қалды. Олар сиқыр үстіне сиқыр деп және жаласын жауап берді. Сол кезде Құранда Алла Тағала қайтадан қолыңа таяқты ал деді. Бірақ Мұса алейхиссалам қорықты. Неге? Өйткені анау су жылан. Бірақ Алланың қалауымен қолын созып еді, әлгі жылан кенеттен ағашқа айналды. Мысал үшін қараңыз. Мұғжиза. Оны қайтадан Мұса алейхиссалам қолына алды. Құранда айтады ғой жаңа Тоха сүресінде, мен ол ағашыммен сүйеніп қой жаятын едім, оны өзіме сүйеніш ретінде қолданатын едім деген. Сонда осыған тәпсірші ғалымдар айтады екен. Мұса алейхиссаламның қолындағы дүниесі, бар болған дүниесі, мал дүниесі ол не болған екен? Ағаш болған. Бірақ кенеттен ол жыланға айналды, ұстамақшы болған кезде одан қатты қорқты, шаға болады ма деп. Енді адам да бұл дүниеде малын, дүниесін, мансабын қолында ұстасын дейді. Егер сіз әлгі мал дүниеңізді жүрегіңізге ұстасаңыз, ол сізді әлгі Мұса алейхиссаламның жыланы секілді шағады, өзіңізге қарсы болады деп айтады. Қараңыз, пайғамбарлардың өмірінен алып жатқан ғибрат қандай. Егер де Мұса алейхиссалам ол ағашты егер жанынан да қатты жақсы көріп, жүрегіне орын алғандай еді, онда жылан оны шағатын еді. Бірақ Мұса алейхиссаламның ол несі болды? Жай ғана сүйенетін, қой жаятын, немесе керек кезде қолданатын құралы болды. Тура сол секілді сіз бен біз де мына дүниедегі жаңағы жинаған ақшамызды, қолымыздағы бүкіл мал дүниемізді не үшін қолданайық? Құрал ретінде қолданайық. Әлгі ағаш секілді. Ал егер оны жүрекке салсақ, әлгі жылан секілді өзімізге қарсы ертең қияметте құжат болып қалуы әбден мүмкін деп айтады. Және сол Мұса алейхиссалам сол жерде қолындағы аса таяғымен жерге ұрған кезде, жерден 12 жерден бұлақ атқылап шықты. Ол 12 бұлақты сол кездегі 12 руға бөліп берген. Міне ешкімнің қолынан келмейтін жаңағы мұғжизаны жасап отыр. Сол секілді Сүлеймен алейхиссалам кімнің тілін білді? Бүкіл әлемдегі, соның қатарында Құранда айтылғандай жаңағы құмырсқаның тілін естіді. Ей құмырсқалар, келіңдер, мына жақта Сүлеймен жауынгерлермен келе жатыр, тығылыңдар деген сөзді кім естіп отыр? Құмырсқалардың арасында болып жатқан диалогты алыстан келе жатқан Сүлеймен алейхиссалам естіп қойған. Ал енді тура сол секілді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам да көшеде кетіп бара жатып, пайғамбарлыққа дейін нені естіген? Тау тас ағаштардың сәлемін естіп отырған. Бұл таңғаларлық нәрсе емес, бәлкім бір ғана емес, бүкіл пайғамбарлардың бойында болған оқиға екендігін біз көріп отырмыз. Және кітаптың соңғы жағында айтады, бұл ақыл иелерінің қабылдайтын оқиғасы дейді. Ақыл иелері адамдар ғана бұны қабылдайды. Өйткені бұл Алла субханаху ва тағаланың шексіз
құдіреті, шексіз ұлылығының арқасында болып жатыр. Ол пайғамбарлардың мықтылығынан емес. Мен пайғамбармын, мен мықтымын деп ол нәрседен болып жатқан жоқ. Ол бәлкім Аллах субханаху ва тағаланың сол адамның шын пайғамбар екендігін растау үшін өзге адамдардың қолынан келмейтін физикалық заңдылықтарға бағынбайтын істерді беріп отырғандығын біз осы тарих кітаптарынан оқып көреді екенбіз иншалла. Келесі тақырыбымызда Алла елшісінің саллаллаху алейхи вассаламның Таурат кітабында, Інжіл кітабында сүйінші ретінде келгендігі жайында. Бұны оқыса қазір ұзақ созылып кетуі мүмкін. Енді бұл жерде Таураттың арабша нұсқаларын келтірілген. Біз соны келесі уақытта иншалла оқып аударсақ. Ва ахиру дауана анилхамдулиллахи раббил аламин. Аса құдіретті, ерекше мейірімді әлемдердің Раббысы болған Алла Тағалам алып жатқан осы білімдерімізді пайдалы ете көр. Екі дүниеде алған білімдеріміздің Аллах Тағала жемісін жегіздіре көр. Аллах Тағала пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламға деген махаббатымызды әрқайсымыздан арттыра көр. Пайғамбарымыздың өмір тарихында оқып жатқан уақытымызда кеткен қателіктеріміз, кемшіліктеріміз болса, Аллахым бір өзін кешіре көр. Ва саллаллаху аля хайри халқи Мұхаммад ва аля алихи ва асхабихи ажмаин. Амин. Аллаху акбар.